Барлықтарыңызға қайырлы күн. Мен бүгін сіздерге ешқандай қиындықсыз оп-оңай ақша табу жолдарын айтатын боламын. Ол ақша табу жолларының барлығынан мен өзім ақша шығарып көргем. Барлығы тексерілген ақша табу жолдары. Сізде дәл сол ақшаны ешқандай қиындықсыз таба аласыз. Сол себепті де видеоны міндетті түрде соңына дейін көріңіз. Сол кезде барлығын түсініп, ешқандай қиындықсыз сол ақшаларды таба аласыз. Ал енді каналға әлі тіркелмеген болсаңыз, міндетті түрде каналға тіркеліңіз, лайк басып, комментарий жазып, қоңыраушаны басып қоюды ұмытпаңыздар. Одан кейін қараңыздар, алдын розыгрыш менде жаңа жылға дейін дегем. Сол себепті де розыгрыш бітті. Дәл қазір бір кішігірім розыгрыш болады. Комментарияға қызықты осы видеоны соңына дейін көріп, бір қызықты осы видео жайлы комментарий жазған адам 1000 теңге ұтып алады. Сол себепті де комментарий міндетті түрде жазыңыздар. Жауабы біздің телеграмға шығады. Енді қараңыздар, біріншісі Тонза Друга деген бот. Бұл боттан шынымен де ақша табуға болады. Қараңыздар, дәл қазір мен алдын тексеріп көру үшін телеграмға салған болатынмын, бірақ сәл уақыттан кейін алып тастадым, себебі ақша шарп болғаннан кейін алдым. Ақша келіп түсті. Енді қазір профильға кіретін болсақ, қараңыздар, менде дәл қазір 0,1 тон бар. Тон деген ол криптовалюта. Қазір қай жерге шығаратын, қалай шығаратын сіздерге барлығын түсіндіріп айтып беремін. Бұл видеоны көргендеріңізде ақша шығарғам 0,43 тон. Ал енді бұл жерде қалай ақша табасыздар? Бұл жерде ақша табудың бірінші жолы ол дос шақырып, екіншісі заданиялар орындап. Заработать деген басамыз. Міне көргендеріңізде реферальный программа, сосын задание. Реф программаға кіретін болсақ, мен осы уақытқа дейін 13 дос шақырған екенмін, және де жарты тон шығарғам. Жарты тон деген примерно 500 теңге, 1 доллардың айналасы болады. Просто ссылкаларыңызды аласыздар и достарыңызға таратасыздар. Бұл жерде 3 уровеньде реферальный ссылка бар. Сол себепті де көбірек табуға болады. Қараңыздар, ең бірінші шақырған досымыз үшін бізге 0,05 тон төлейді екен. Ол қазір қанша? Қазір тексеріп көреміз. 2-де қателеспесем 2 долларда 0,11 цент екен. Көбейтеміз 470-ге 51 теңге примерно әр шақырған досымызға, бірінші шақырған досымызға. Ал енді одан кейін заработать деген басамыз, тағы да задание деген жерге кіретін болсақ, дәл қазір менде задание жоқ, бірақ әр орындалған задание үшін 0,1 тон төлейді. Бірақ бұл жерде заданиялар өте аз. Ал енді ақшаны қалай қайда шығаруға болады? Профильға кіресіздер, вывести деген басасыздар. Мені көргендеріңізде тон рокетке, лей тон open networkқа дейді. Тон рекорд деген басасыздар. Бұл ботқа шығады. Минимальный сумма шығаруға болатын 0,3 тон. Мен дәл қазір шығарып қойғанмын. Дәл қазір ендігісін шығара алмаймын. Ал енді тон рокет бот деген ол қандай бот десеңіздер, қазір көресіздер. Ол жерде де жақсы ақша табуға болады. Енді тон рокет ботқа кіреміз. Міне тон рокет бот. Автомат түрде сіздер бассаңыздар, сіздерді осы жерге жіберіп, дәл осы боттың ішіне ақша түседі. Қараңыздар, кошелек. Бұл жерде әртүрлі чектар келіп отырады. Соларды активировать еткендеріңіз үшін сіздерге де монеталар төлеп отырады. Қараңыздар, кошелекқа кіремін мен қазір. Бұл ботта өте адам көп, сол себепті де бот сәл қатып істейді. Себебі мен алдын телеграмға шығарған болатын. Бұл жерде де өте жақсы раздача болған. Мысалы, бұл жерде сіздерде телеграм премиум болатын болса, 2 доллар, 3 долларға дейін бонус алуға болады. Ал әшейін жай телеграм болса, 0,8 центке дейін алуға болатын еді. Дәл қазір чектар бар ма білмеймін. Ең бірінші жаңадан тіркелгендеріңіз үшін сіздерге монета беру керек, scale деген. Қазір кошелек жота жай қимылдап жатыр. Міне менде кошелек ашылды. Көргендеріңізде менде тон 0, scale 0. Себебі мен өзімнің тон кипер деген кошелегіме шығарып алдым. Оны қалай білесіздер? Историяға кіреміз. Міне историяда выводы деген бар. Басамыз. Міне тон. Міне көргендеріңізде дәл осы жерден 1,3 доллар мен шығарып алғам осы кошелекқа. Бұл деген қандай кошелек? Бұл деген тон кипер деген кошелек. Кәдімгі Trust Wallet сияқты. Trust Wallet'тен дым айырмашылығы жоқ. Міне тон кипер. Просто тонның кошелегі. Бұл тонның кошелегінен сіздер қалай ақшаларыңыз шығарып алсаңыздар болады. Маған лақтырсаңыздар болады. Ең бірінші мен сіздерге теңгемен кәсіпкерлеріңізді лақтырып жіберем. Сіздер менің кошелегіме лақтырасыздар. Себебі тон деген монета маған өзіме ұнайды. Әрине жинауға болады деп ойлаймын. Қараңыздар, дәл қазір менде 3 тон бар екен. Получено 0,53 тон. 14 күн алғам. Одан кейін 2-де 6 тон. Көргендеріңізде былайша айтқан кезде тоже бұл жерлерге де әртүрлі боттардан ақша жиналып тұрады. Мен тек қана сондай боттардан ақша жинаған. Мені көргендеріңізде wallet бот, бағанағы. Енді бұл жерден сіздер қалай біреуге жібересіздер? Просто отправить деген басасыз. И сол адамның кошелегін қоясыз, жібересіз. Ешқандай қиындығы жоқ.
Ал енді сіздерге Tone Rocket'те көп адам сұрайды, менен Scale деген монета береді деп. Міне Scale деген монета береді сіздерге. Просто чекті активировать еткендеріңіз үшін оны қалай ауыстырасыздар? Қараңыздар. Биржаға кіресіздер. И книга ордеров деген жерге кіресіз. Сосын Scale Tone басасыздар. Осы жерде тұрады. Жоқ, бұлай емес. Өзіміз ордер создавать етсек те болады. Биржаға кіресіздер. Көп адам сұрап жүр. Менен қазір Scale деген монетаны алдым, мен Telegram осы Tone Rocket жайлы шығарған кезде көп адамға берген екен. Создать ордер басасыздар. И Scale Tone мені басамыз. Қазір кішкене қатып тұр. Міне менде дәл қазір істеді. Просто басамыз. Көргендеріңізде менің балансымда уже жоқ. Минимум ауыстыруға болатын 0.1 scale. Сіздерге 0.3 scale береді. Басында чекті активировать еткендеріңіз үшін. Ол примерно нормальный ақша болады. Көп емес. Ал енді қараңыздар, менің ордерім көрсек болады. Мен ауыстырғам. My order деген жерге кіретін болсақ. Міне история бірінші. Міне көргендеріңізде мен осы жерде ауыстырғанмын. 0.14 тон алғанмын. 0.3 scale бергенмін, қателеспесем, я. Сосын жаңа көрсеткенде мен бұл жерден тоже ақша шығарғам. Историяға кіреміз, тағы да бір көріп жерден. Историяға кіреміз. VVD деген жерге кірсек, тон басатын болсақ, міне көргендеріңізде 0.53 тон шығарғам, $1.3 болған. Ол деген 700-800 теңге. Просто тіркелгенім үшін маған тегін берген. Және де жаңағы тон для друзей деген боттан тоже осы жерге шығарғам. Тон для друзей деген боттан осы жерге шығарасыздар. Одан кейін осы жерден сразу Tone Keeper кошелектарыңызға лақтырасыздар. Ал енді кошелекқа осы жерден қалай лақтыруға болады? Привязать кошелек басасыздар. Кошелек деген жерге кіреміз. Привязать кошелек басамыз. И қараңыздар, бұл жерде Tone Hub және де Tone Keeper істеуге болады. Привязать деген басасыз. И таңдайсыз Tone Keeper басасыздар. И сіздерге осыны түсіресіз, немесе Tone Keeper'ді ашасыз деп шығады. Мен Tone Keeper'ді ашам деген басамыз. И просто сразу тіркеліп кетеді уже. Міне загрузка болып жатыр. Міне подключить кошелек десеңіздер болды. Менде бірақ бұл кошелек қосылып қойған. Сол себепті де мен подключение жасамаймын. Сіздерде ешқандай қиындық жоқ. Мысалы Tone Keeper деген кошелекті ашуға сіздерде примерно 2-3 минут кетеді. И осы Tone Rocket деген ссылкасы менің Telegram каналымда болады. Сол жерден тіркелесіздер. Сіздерге чек беру керек. Ашасыздар, ішіне Scale деген монета шығу керек. Дәл қазір ол раздача болып жатса, если. Ал болып жатпаса, алдағы уақыттарда бұл жерде өте көп раздачалар болады. Кейде жарты тон, кейде 0.1 тон, 0.2 тон.